Қарағандыда іске қосылған Спутник V вакцинасы өндірістің мақсаты коммерциялық пайда табу емес. Бұл халық үшін әлеуметтік маңызға ие жоба, дейді мамандар. Себебі түскен қаражат тек өндіріс шығын жабады. Вакцинаның алғашқы 90 мың дозаны осы ақпан айының соңында қолданысқа шығармақ. Қазір вакцинаны ресми түрге жұмыстар жалғасып жатыр. Кәсіпорынның жұмысымен танысып қайтқан тілшіміз Руслан Нұрланұлы толығырақ айтсын. Спутник V вакцинасының негізгі субстанциясы кәсіпорынға ресейден жеткізіледі. Кейін оған қосымша етінді қосу арқылы екі компонентті вакцинаның өзі дайындалады. Дайын өнім кейін Ресей мен Қазақстанның зертханаларында тексеріледі. Екпенің негізгі бөлігі Ресейден 14 күн ішінде жеткізіледі. Арнайы фармакологиялық тәртіппен жүзеге асырылатын тасымалдың өзіндік шығыны бар. Шикізаттан дайын өнімді жасау үшін де кәсіпорын қаражат жұмсайды. Шығарылған өнімнің сапасын жартылай біздің фармацевтикалық кешенге қарасты зертхана анықтайды. Ал басқа көрсеткіштерді Ресейдегі Гамалей атындағы ғылыми зерттеу институтының зертханасы да тексереді. Содан соң ғана денсаулық сақтау министрлігінің бірыңғай дистрибьюторіне жеткізеді. Өндірісінен бөлек тасымал шығыны көп, бірақ бұл кірісті молайтуды көздеген емес, әлеуметтік маңызды жоба екенін атап өткіміз келеді. Маусым айына дейін кәсіпорын 2 миллион дозаға дейін өнім шығармақ. Вакцина халық үшін тегін. Оны тоңазытқышта сапалы күйінде сақтау, тасымалдау ісіне баса мән берілген. Препарат екпе кабинетінде де арнайы термоконтейнермен жеткізіледі. Термоконтейнер қосымша біз вакцинамен бірге хладерменттер салынады. Осындай температураны сақтау үшін сосын салынады термологер. Ол температураны бақылайды, минус 20 градус болу керек. Егер температура минус 20 градус өзгерсе, сол вакцина уже қолданбайды. Кәсіпорын тек өндіріспен ғана шектелмейді. Препаратқа қатысты халықтың пікіріне, өтініштері мен шағымдарына сараптама жасауды тоқтатпақ емес. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.